Пайғамбарымыз хадисі бар екен, тура біздің салт дәстүрмен негіздес болған. Үш адамның дұғасы бар дейді, күмәнсіз қабыл болады дейді. Пайғамбарымыз осы хадистерді айтқан кезде, кімде-кім ата-анасын разы қылмаса, істеген құлшылығы бекер болады деген әңгіме айтқан кезде, сахабалар айтты: "Я Расулалла, біз ата-анамыз егер де жанымызда болатын болса, сыйлайтын едік. Біз ата-анамыз қайтыс болып кетті ғой, марқұм болып кетті. Сол марқұм болған ата-анамызды разы қылудың жолы бар ма?" деген кезде, пайғамбарымыз айтады: "Ата-ананың көзін көрген адамды разы қыл" дейді. Бұл айтқан кезде, туған туысқанмен байланысты үзбе. Ата-ананың көзі кетсе де, ата-ананың артында қалған ұрпақпенен әр уақытта тығыз қарым-қатынаста бол деген мағынада айтылған. Екінші қабыл болатын дұға ол мүсәпірдің дұғасы деп айтылады. Мүсәпір деген сөз ол арабтың сөзі, қазақша аударған кезде екі түрлі мағына береді. Біріншісі жолаушы деген мағына береді, екіншісі қонақ деген мағына береді. Ал енді пайғамбарымыз хадисінде айтады: "Қонақ өзімен бірге 10 несібе алып келеді" дейді. Соның біреуін ғана өзі пайдаланып, қалған 9-ын сол үйге тастап кетеді дейді. Яғни қонақ болған үйде береке болады. Әрине дастарханда бұл айтқан кезде тоңыздың майы болмаса, шайтанның шайы болмаса, яғни арақ шараптан таза дастархан болса, үйде жасалған дұға тілек күмәнсіз қабыл болады иншалла. Үшінші қабыл болатын дұға басына іс түскен адамның дұғасы дейді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: "Сондай адамдарды көретін болсаңыз, біріншісі дүниеме жәрдем беріңіз" дейді. Дүниеме жәрдем беруге шаман келмесе, іс-әрекетпен күшпен жәрдем бер дейді. Оған шаман келмейтін болса, жақсы сөз айтып қуант дейді. Бұл да сол нәрсе біздің ата-бабамыздың дәстүрінде көрініс салған. Мысалы айтатын болсақ, туған туысқан емаса құда жекжаттың арасында біреу дүние салса, дереу бата оқырда малымыз алып барамыз. Болмаса ақшамыз береміз. Жастарымыз дыр жүгіріп келген қонақтарға қызмет жасайды. Ал ақсақалдарымыз бәріне басып айтып жоғарыда отырып батасын беріп отырады. Міне соған разы болған отағасы, үй иесі рахмет айтатын болса, сол рахметтің ішінде бүкіл дұға, бүкіл жақсылық сияды иншалла. Пайғамбарымыз сол заманда айтқан хадисі міне біздің ата-бабамыздың дәстүрінде толық көрініс тапқан. Иншалла біз сол нәрсені насихаттаймыз.